Елімізге алғашқы мемлекеттік сапармен келген Садыр Жапаров бұдан соң Қазақ елінің президентімен екі жақты кездесу өткізді. Қасым Жомарт Тоқаев сапардың аса маңызды екенін атап өтті. Бұл Қазақстанға деген үлкен құрмет, сапарыңыздың рөлі, мағынасы айрықша деп айтуға болады деді. Бұл сапардың бағдарламасы ауқымды, сондықтан біз бүгін ең өзекті мәселелер бойынша пікір алмасамыз. Екі халықтың мүддесіне сай тиісті келісімдерге қол жеткіземіз деп ойлаймын деді мемлекет басшысы. Ал өз кезегінде Садыр Жапаров, мен қазақпын, қырғыз ұл туысқаным деген Жұбан Молдағалиевтің сөзін тілге тиек етті сөйледі. Қазақстанға қош келдіңіз деп айтқым келеді. Сапарыңыз өте маңызды. Өзіңіз президент ретінде алғашқы мемлекеттік сапармен Қазақстанға келіп отырсыз. Бұл Қазақстанға деген үлкен құрмет деп есептейміз. Сапарыңыздың рөлі, мағынасы айрықша деп айтуға болады. Себебі бұл сапар екі еліміздің арасындағы қарым-қатынасқа үлкен серпін береді деп сенеміз. Шын мәнінде сапарыңыздың бағдарламасы кең ауқымды. Сондықтан біз бүгін ең өзекті мәселелер бойынша пікір алмасамыз, тиісті келісімдерге қол жеткіземіз. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, құрметті қазақ бауырдастар, біріншіден сіздердің маған Қазақстан жергесіне келіп кетуіңізді мен шақырғаныңыздар үшін терең разышылығымды білдіремін. Сіздерменен бүгін аман-есен көрісіп отырғаныма өте қуаныштамын. Біз қазақ мен қырғыз бір туған елміз. Бұл бір туғаншылығымызды Қазақтың ұлы ақын жазушысы Жұбан Молдағалиев ағамыз төрт сапармен айтып кеткен. Ал мұндай деген, мен қазақпын, қырғыз ол туысқаным, бірге тартқан тарланның құйысқаным. Анамызда қаракөз бір қыз, балким бөліп берген егізге туысманым. Мына ушул төрт сап ырдын ичине ушул кыргыз менен казактын кандай эл экенин, кандай бири-бирине жакын экенин терең мааниде түшүндүрүп кеткен. Биз андан артык сөз менен муну казак менен кыргызга айтып жеткизе албайбыз. Қазақ қырғыз арасында бұрыннан бекіген берік достық бар. Мұны да Қасым Жомарт Тоқаев қаперге салды. Сондықтан арадағы осынау ғасырлық байланыс алдағы уақытта жаңаша серпінмен дамуы керек деп түйді президент. Шынменде халықтарымыз бір туған. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы дәстүрлі достық бар. Тек қана одақтас мемлекет емес Қырғызстан, Қазақстан үшін бауырлас мемлекет. Сондықтан бәріміз бұл дәстүрді жоғары бағалаймыз. Біздің алдымызда тұрған міндетіміз осы дәстүрді жалғастыру, нығайту.